Ауа райының қолайсыздығынан кеше кешкісін қала көшелерінде жол көлік оқиғасы жиі орын алды. Соның бірі Ташкент тас жолында Керемет тойханасының жанында тіркеледі. Мұнда Пассат жүргізушісі еріксіні қағып кеткен. Соққан жерді өшіп көрсетті ма? Көшер ғой соққан жер адам деді. Бір метрден тоқтан, рейсіз тоқтан. Бір метр ұрылды ма тоқтан, рейсіз. Оны жүргерім жоқ. Мына жерде айтпаймын. Әке, осы жерлер ғой. Мына тоқтаған жері мына жер. Әке. Мен көп жүргенім жоқ. Көлік астында қалған азамат сол жерде көз жұмады. Оқиға орнына эвакуатор шақырылды. Көлікті ақылы тұраққа артып алып кету үшін. Қаза болған азаматты сақшылар арнайы автокөлікпен алып кетті. Шамамен 19:40 шамаларында дүзекке хабарлама түсті. Ақын Бабай көшесінде белгісіз азиат нәсілді азаматтық Volkswagen Passat автокөлігі қаққан жайлы хабарлама түсті. Сол себеп біз жәндегі оқыға болған жеріне уақытылы келіп, жәбірленуші қағылған жәбірлесу азамат қайтыс болды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Тағы жол көлік оқиғасы Республика даңғылы мен Асқаров көшелері қиылысында тіркелді. Мұнда Opel мен Passat автокөлігі соқтығысқан. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ. Көліктерге орта дәрежелі материалдық зақым келген. Осыны ескерген жүргізушілер мәселені өзара шешуді жөн көрді. Біз түсінбей қойдық. Сағат 21:30-дар шамасында Көшеров көшесінде де көліктер қақтығысқаны жайлы хабар келіп түседі. Мұнда Opel мен Mitsubishi Montero автокөлігінің жүргізушілері жолды бөлісе алмай апатқа ұшыраған. Жол таңдамайтын көлік айтарлықтай ештеңе болмаған, ал Opel жарамсыз күйге жеткен. Оқиғаның ақ-қарасын жол көлік апатына шығу тобы анықтайтын болады.